18 жылда Ресейден Қазақстанға салынған тікелей инвестиция көлемі $20 миллиард асты. Ал осы уақыт аралығында Ресей Федерациясы экономикасына құйылған қазақстандық инвестиция $6 миллиард жуықты. Ел президентінің ойынша халықаралық құқықты қатаң сақтау эмоциядан басым болған кезде ғана ғаламшарымыз тұрақты тепе-теңдік жағдайына оралады. Біздің энергетикалық ынтымақтастығымыздың негізгі бағыттарының бірі бейбіт атом энергетикасы саласындағы өзара іс-қимыл, деді Қасым-Жомарт Тоқаев. Біз Ресей тарапының Қазақстан аумағында атом электр станциясын салуға қатысты ұсынысын жоғары бағалаймыз. Бірақ бұл мәселе бойынша түпкілікті шешім референдум қорытындысы бойынша қабылданады, деп атап өтті президент. Халықтарымыздың тарихи және мәдени байланысын ескере отырып, орта білім беру саласындағы ынтымақтастықты кеңейтуге қатысты екі тараптан да қызығушылық бар. Қазақстанның оңтүстік өңірлерінде бірлескен Қазақстан-Ресей білім беру ұйымдарын құру жөнінде келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бұл ретте біз Қазақстанмен шекаралас қандастарымыз көп тұратын Ресей облыстарында мектептер ашуға мүдделіміз, деді Тоқаев. Бүгінде Ресейде 60 мыңнан астам қазақстандық студент оқиды. Бұл басқа елдердегіден әлдеқайда көп. Қазақстандық абитуриенттердің ресейлік жоғары оқу орындарын таңдауына аумақтың жақындығы, тілдік кедергінің жоқтығы, қаржылық қолжетімділік, білікті оқытушылар құрамы оқу орындарының беделі де әсер ететіні сөзсіз. Десек те, Қазақстанда техникалық бейіндегі жетекші шетелдік жоғары оқу орындарының филиалдарын ашу бойынша жұмыстар жүргізілуде, деді Тоқаев ресейлік «Известия» басылымына берген сұхбатында. Германия үкіметі көші-қонға байланысты мәселелерді шешу үшін федералды муниципалитеттерге €18 миллиард бөледі, деп мәлімдеді канцлер Олаф Шольц. Шольцтың айтуынша, босқындарды паналату мен жергілікті өмір салтына бейімдеу бүкіл мемлекет үшін үлкен проблема. Қазіргі уақытта Германияға тым көп адам заңсыз келеді, дейді канцлер. Ол баспана беру мен бірінші сатыдағы процестерді жеделдетіп, 6 ай ішінде аяқтауға бағытталған шаралар жоспарымен бөлісті. Германия аумағына кірушілер ағыны мұқият бақылауға алынуы керек. Сондықтан Швейцария, Австрия, Чехия және Польшамен арадағы шекараларда, сондай-ақ Еуропалық одақтың сыртқы шекараларында қауіпсіздік шаралары күшейтіліп жатыр. Десек те, 2030 жылға қарай 13 миллион азамат зейнеткерлікке шыққанда Германия шетелдік жұмыс күшіне мұқтаж болады, деп қосты Шольц. Бұған дейін ол Германияны бетке алған босқындар саны тым көп деген болатын. Португалия премьер-министрі Антониу Кошта сыбайлаш жемқорлыққа қатысты айыптауларға байланысты отставкаға кетті. Литий кеніштерін барлау және сутегі өндіру жобалары бойынша тергеу жүруде, деп жазады Reuters. Ел президенті Коштаның отставкасын қабылдады, деп жазыпты біраз бұқаралық ақпарат құралдары. Бұған дейін литий мен жасыл сутегі өндіру жобаларына қатысты тергеу аясында Коштаның ресми резиденциясы мен бірнеше үкіметтік ғимараттарда, соның ішінде энергетика және қоршаған ортаны қорғау министрліктерінде тінту жүргізілген болатын. 5 адам ұсталды. Оның ішінде Кошта әкімшілігінің басшысы Витор Эскарияда бар, деп хабарлады прокуратура өкілі. Сонымен қатар күдіктілер қатарында энергетика министрі Жуау Галамба да бар. Ол сот алдында жауап береді. Ал бұрынғы премьер-министрге қатысты бөлек тергеу жүріп жатыр, деп атап өтті прокуратура. Кошта өзінің сүттен ақ, судан таза екенін мәлімдеп, тергеумен ынтымақтасуға толықтай дайындығын және премьерлік қызметке енді қайта оралмайтынын айтты. Прокуратура Коштаның үнсіз келісімімен оған жақын шенділер заң бұзушылықтарға жол берген болуы мүмкін, деп санайды. Азия Оскары. Австралияда Asia Pacific Screen Awards беделді Азия кино сыйлығының биылғы жеңімпаздары анықталды. Түрлі аталым бойынша жүлдеге іліккен туындылар арасында Қазақстан режиссерлерінің 3 фильмі бар, деп хабарлайды Егемен Қазақстан. Атап айтсақ, Асхат Кученчериковтың «Бауырына салу», Дархан Төлегеновтің «Ағайындылар», Айсултан Сейітовтің «Қаш» фильмі марапатқа лайық деп танылды. «Бауырына салу» үздік жастар фильмі аталымында топ жарса, «Ағайындылар» картинасының басты рөлдерін сомдаған Айбар Салы мен Әлшер Исмаилов үздік жаңа қойылым аталымы бойынша жүлдеге ие болды. Ал «Қаш» лентасы үздік операторлық жұмыс аталымын жеңіп алды. Asia Pacific Screen Awards сыйлығы 2007 жылы тағайындалған жүлде. Өнер додасы кино әлемінде Азия Оскары деп аталады.